Семейдегі теплокоммунэрго кәсіпорны тауар сатып алу кезінде құны 1 миллиард теңгеден асатын 252 келісім шартқа заңсыз қол қойған. Мекеме мемлекеттік сатып алу порталына жүгінбей тауар жеткізушімен тікелей келісім жасаған. Сөйтіп, былтыр нарықтағы құны 20 миллион теңгеден аспайтын 3 сорғыны 40 миллион теңгеге сатып алған. Антикор өкілдері сыбайлас жемқорлыққа қарсы ведомствоаралық комиссия отырысында осындай деректерді жария етті. Жалпы 2009-2022 жылдары Семейдің жылу нысандарын жаңғыртуға мемлекеттік бюджеттен 40 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Бір ғана нөмір бірінші жылу электр орталығын жаңғыртуға мемлекеттен 26 миллиард теңге қарастырылған. Оның 24 миллиард теңгесі игерілгенімен құрылыс әлі күнге дейін аяқталмаған. Көмірді сатып алу және жылу жүйесін жөндеу және оны қайта құру мәселелерінде анықталды және мемлекеттік сатып алу саласында көптеген тәуекелдер анықталды. Қазіргі уақытта соларды жоюға бағытталған ұсынымдар келтірілді.